Шымкентте күрделі жөндеуден өткен номері бірінші қалалық емхана жақын күндері ресми түрде ашылады. Әзірге мұнда бөлмелерді жабдықтау емханаға тіркелген азаматтардың профилактикалық тексерістен өтуіне жағдай жасалуда. Пандемия өршіп тұрған өткен жылдың маусымында басталған күрделі жөндеу жұмыстары 1990-да аяқталған. Мердігерлері құрылысқа бөлінген 473 миллион теңгені толық игерген. Ең бастысы жаңа үлгідегі емханада зертхана, ультрадыбыстық зерттеу, рентген бөлмелері тұрғындарды қабылдауға дайын. Пациент вот этой поликлиники уже давно. Мен өзім көп жылдардан бері осы емханаға қаралатынмын. Емханамыз ескі еді. Енді күрделі жөндеуден өтті. Барлығы жаңаланыпты. Рахмет, мұндай емханада енді қызмет көрсету сапасы да жоғары болу керек.